Құтты мекен Ақтөбе, Алла қаласа миллион тұрғыны бар алып шаһарға айналмақ. Осы шаһардан Ақтөбе медресе колледжінің жаңа ғимараты тұрғызылмақ. Бұл мақсатта облыс әкімі Бердібек Мәшбекұлы арнайы 5 гектар жер бөлді. Медресенің капсуласын салу рәсіміне бас мүфти Серікбай Қажы Ораз Хазірет қатысты. Ақтөбе облысында бір руханият саласында тарихи оқиға болып жатыр деп айтуға болады. Басты мақсат – орта діни білім беретін қазақ мұсылмандық мектебін қайта қалыптастыру болып саналы. Бұл өз кезегінде деструктивті діни ағымдарға тосқауыл болады. Кешенді ғимаратта ректорат, оқу корпусы, жатақхана, асхана, кітапхана, жабық спорт залы қамтылған. Заманауи талаптарға сай жабдықталатын оқу орны болашақта студенттердің білім алуына жан-жақты мүмкіндік береді. Дәстүр үйінің бірінші қабатында салт-дәстүріміз дәріптеліп, деструктивті діни ағым жетегінде жүргендерді оңалту орталық болмақ. Оңалту жұмыстарын практикалық тұрғыда жүргізу мақсатында діни сауат ашу курстары да ашылады. Сауда орталығы колледжді өзін-өзі қаржыландыру үшін қажет. Одан түскен табыс колледждің коммуналдық шығындарына, жалақыға, оқу материалдарына, тағы басқа білім алушылардың игілігіне жұмсалмақ. Республикамыздан білікті діни мамандары облысқа тарту мақсатында колледж ауласында мешіт имамдары мен ұстаздарға арналған екі әлеуметтік баспана тұрғызылады. Мешіт аталмыш оқу орнының студенттері келешекте діни мамандық алатындықтан олар намаз өткізу, уағыз айту секілді діни рәсімдерді атқаруда өндірістік тәжірибеден өткізу үшін қажет. Бұл медресе колледж тек қана Ақтөбе үшін ғана емес, батыс облыстары мен көршілес Қостанай, Қызылорда облыстарындағы діни маман даярлайтын бірден-бір өңіраралық оқу орнына айналады деп күтілуде. Бүгінге дейін медресе колледж кешенді ғимаратының эскизді жобасы әзірленді. Қайырымдылық мақсатта бөлінген қаражаттарды жинау үшін арнайы есеп шоттар ашылды. Құрылысқа демеуші тарту, қайырымдылық қолдау көрсету үшін islamedu.kz сайты іске қосылды. Қазіргі таңда бұл әдіс арқылы жинақталған қаржы көлемі 1 миллион теңгені құрап отыр.